түрлі мүмкіншіліктерді іздеу барысында 2018 жылы мен академик Шахмардан Есенов атындағы қордың әлем зертханаларындағы ғылыми бағдарламалар тағылымдамасы атты конкурсына қатыстым. Және осы бағдарламаның арқасында 2018 жылы Ұлыбританияның Нофилд Department of Clinical Neurosciences лабораториясында, зертханасында өзімнің үш айлық тағылымдамамды өттім. Бұл жерде менің зерттеу жұмысым көбінесе нейробиологиямен байланысты болды. Осы жерде келесі суреттерден зертхананың суреттерін көре аласыздар. Және де ең қызықты айта кететін жайт, осы зертхананың бірінде ғалымдар ең алғаш рет пенициллинді ашқан болатын. Және осы тағылымдаманы өту барысында менің биомедициналық пәндерге деген қызығым одан әрі артты. Және осының арқасында мен ары қарай оқуымды магистратураға ауысуға шешім қабылдадым. Яғни мен мамандығымды ауыстырдым десем де болады. Қазіргі таңда мен зерттеуші ассистенті ретінде жұмыс жасаймын. Қазіргі таңдағы мақсатым ол тәжірибе жинап, әртүрлі жобаларға өз үлесімді қосу және ары қарай оқуымды, білімді тереңдету мақсатында мен докторантура бағдарламасында оқуымды жоспарлаймын. Қазіргі таңда менің жобам ол сүт безінің қатерлі ісік жасушаларын ерте кезеңде минималды инвазивті түрде анықтау болып табылады, осы мақсатқа арналады. Бұл үшін біздің топ оптикалық талшықтар негізінде жасалған биосенсорларды қолданамыз. Яғни бұл биологияның, клиникалық медицинаның, инженерия, биоинженерияның қосындысы болып табылады. Яғни көріп тұрғандарыңыздай, бірнеше пәндердің қосындысы мультидисциплинарлы пәндер болып табылады. Бұл жердегі мақсат не? Себебі сүт безі қатерлі рагы әлем бойынша және әсіресе Қазақстанда ең жоғары қатерлі ісіктерге жатады. Енді дәл қазір мен сіздерге пайдалы ақпараттармен бөліскім келеді. Ең бірінші айтатын кеңесім ол сіздер қазіргі таңда қандай қызығушылықтарыңыз бар, соны білуді сұрауды өздеріңізден сұрауларыңыз керексіздер. Ал оны сіздер жаңа нәрселерді үйрену арқылы өз-өздеріңізді түсінесіздер. Яғни әртүрлі олимпиадаларға, жарыстарға, конкурстарға қатысу арқылы сіз өте бағалы тәжірибе жинай аласыздар. Осы тәжірибе сіздерді тұлға ретінде қалыптастырады. Және де менің тағы да айтатын ең маңызды кеңесім ол бірнеше пәндерді жетік меңгеру. Себебі тек қана бір пәнді меңгеріп шектеліп қалу немесе бір мамандықты ғана меңгеру қазіргі таңда ол жеткіліксіз. Себебі менің алдымдағы спикерлер де жақсы айтып кетті, қазір бірнеше пәндердің қосындысы болып табылады. Сабақтан тыс әртүрлі үйірмелерге қатысуларыңызды сұраймын, себебі сіздер сонымен қатар communication skills жақсы дағдыларын жетілдірулеріңіз қажет. Неліктен жан жақты тұлға ретінде даму қазіргі таңда өте маңызды. Себебі бұрын бір саланың маманы болу, бір саланы жетік меңгеру, соны қолдана алу жеткілікті болса, қазіргі таңда трендтер өзгеріп келеді. Сондықтан да қазіргі таңда мысалы нарық сұранысына сәйкес басқа салалардан білімі бар және бірнеше салалардағы сарапшы дәрежесіне жеткен адамдар өте жақсы бағаланады. Яғни осындай факторлар жақсы рөл ойнайды. Сондықтан да сіздер жан-жақты даму, әрқашанда үзілмей сабақ үйрену, ол сіздер үшін өте жақсы пайдалы инвестиция болып табылады. Әсіресе қазір мектеп кезінде. Себебі неғұрлым ертерек бастасаңыздар, сол жақсырақ болады. Енді мен және олимпиадалар туралы айтқым келеді. Неге мектеп кезінде уақытты тиімді өткізудің бірнеше жолдары бар. Соның бірі ол олимпиадаларға қатысу. Осы жерде мен бірнеше дағдыларды айтып өткім келеді. Ең біріншісі олимпиадаларға қатысу арқылы сіздер бірнеше пәндерден терең білімді шыңдайсыздар. Сонымен қатар осының арқасында сіздерде критикалық ойлау немесе сыни ойлау қабілеті дамиды. Сонымен қатар ең бастысы бұл бірнеше заттармен бір уақытта айналысудың арқасында сіздерде жақсы тайм менеджмент немесе жоспарлау дағдылары қалыптасады. Бұл өте пайдалы қасиеттер. Келесі ол дисциплина, тәртіп, және де
жаңа заттарға бейімделу адаптация қабілеті. Себебі бұлар да өте маңызды болып табылады. Сонымен қатар, жақсы тәжірибе жасау үшін, немесе келесі жолда даму үшін, ол жаңа нәрсені үйренуден қорықпау болып келеді. Ал енді мен олимпиадаларға қалай жақсы дайындалуға болатын, бірнеше жақсы ресурстарды айтқым келеді. Ол мысалы Beyond Curriculum. Осы ресурстарда сіздер ашық доступта қол жетімді барлық әртүрлі жобаларды, жақсы сапалы материалдарды таба аласыздар. Енді келесі сұрақ, ол университетті таңдаудың маңызына тоқталғым келеді. Неге? Себебі қандай оқу бағдарламасы сіздерге қызықты, ол сіздердің мамандықтарыңызға қалай байланысты, және университетте қандай мүмкіндіктер мен ресурстар бар, сол факторларды сіздер ескерулеріңіз қажет. Сонымен қатар, мысалы, егер сіздер келешекте ғылыми жұмыспен айналысып көргілеріңіз келсе, университетте қандай зертханалар, қандай ресурстар, қандай тақырыптар, қандай профессорлар жұмыс істейтінін де қарастыруыңыз керек. Сол себепті профессорлар оқытушы құрамы да өте маңызды рөл ойнайды. Және де тағы да айта кететін жағдай, ол сіздердің қоршаған орталарыңыз. Сіздер университет кезінде тек қана мұғалімдерден, профессорлардан ғана емес, сонымен қатар өздеріңіздің қоршаған ортадан, қатарластарыңыздан, басқа сіздер сияқты студенттерден де өте көп нәрсені үйренесіздер. Сонымен қатар келесі жолы осы слайдта мен STEM саласында кім болып жұмыс істеуге болатынын тоқталып өткім келеді. Себебі STEM саласында тек қана академиялық жолда ғана жұмыс істеуге болады деген стереотиптер бар. Алайда ол олай емес. Сондықтан да мен сіздерге қандай мүмкіншіліктер бар екенін айтқым келеді. Мысалы, біріншіден ол сіздер әртүрлі зертханаларда, немесе академиялық оқу орындарында жұмыс істей аласыздар, немесе әртүрлі стартаптарда, фармкомпанияларда, әртүрлі жекеменшік компанияларда, немесе data science-пен де айналысуға болады. Сонымен қатар, бұл жолда сіздер мамандықтарыңызды ауыстыра аласыздар. Тағы да басқа пайдалы ресурстарды тоқталғым келеді. Бұл жерде қосымша білім алу, немесе волонтерлік мүмкіндіктерді қайдан іздеп табуға болады. Және олимпиадалар мен тағылымдамаларды іздеп көрсеңіздер болады. Мен сіздерге айтатын кеңесім, ол мектеп кезінен бастап, әртүрлі конкурстерге, жарыстарға, олимпиадаларға белсенді түрде қатысу. Сол арқылы сіздер өздеріңізге не ұнайтынын, өздеріңіздің кім екендеріңіздің түсіне аласыздар. Сонымен қатар сіздерге мен көп кітап оқуды кеңес беремін. Мүмкін бұл клише, көп естіген шығарсыздар, бірақ та ол сіздердің ойлау қабілеттеріңізді, imagination жақсы қалыптастырады. Сонымен қатар әртүрлі тақырыпта кітаптарды таба аласыздар. Мен сіздерге шын жүректен әрқайсыларыңызға өздеріңіздің жолдарыңызды табуды сұраймын.